Ассаламу алейкум, құрметті миллионерлер, сіздердің бірге мен Зейк Құлымбет. Мен дауысым кішкене біртүрлі болып тұр, сол себепті сіздерден заранее кешірім сұраймын. Мұрын бітеліп, кеше біраз қатты ауырған едім, температурам көтеріліп, кішкене суық тиіп қалды маған. Сразу айтам, мен ешқандай вакцина салған жоқпын, және өзім жеке ойым вакцинаға қарсымын. Так, енді бүгін біз Nominex крипто биржасына қалай фарминг жасауды айтатын боламын. Себебі бұл жерде годовой процент примерно 1800% болып тұр. Соны біз қазір пошагово қалай жасауды айтатын боламын. Так что видеоны жалғастырып қарайық. Ал достар, сіздер қазір мен Nominex крипто биржасында отырсыздар. Сіздерге қысқаша теория айтасам, одан кейін біз практикаға өтетін боламыз. Nominex крипто биржасы бұл примерно 2019 жылдан бері істеп келе жатыр. Там барлық лицензиялары бар. Онымен қоса CoinMarketCap сайтында тоже списокта бар, там примерно 121 орында тұр. Бұл фарминг примерно 72 жылға дейін созылады деп жатыр. Онымен қоса мен өзім анализ жасаған кезде көптеген крупный крипто маньяктар, ну былай айтқанда мен өзім көптеген каналдарды бақылаймын, сол каналдардың почти барлығы, авторитетті каналдардың көбісі осы Nominex-ті мақтап осы жерге кіріп жатыр. Және бұл жерде командный фарминг бар. Ең басында мысалы мен өзім февраль айында бұл ақпаратты естіген болатын, бірақ өкінішке орай ақшам жетпеді кіруге. Ол кезде там годовой процент 10% дейін болған. Сол себепті февраль айында кірген адамдар айтқанда көп табыс тауып жатты. Ал енді қазір примерно февраль айынан кейін 1 ай өтті, по-любому бұл ақпарат свежий. Сол себепті мен осы неге кірдім, ақшамды жинап примерно $400 кірдім, плюс-минус там кішкене $400 жетпейді, там $20, бірақ енді круглый айтып отырмын $400 деп. Годовой нақты 1874% болып тұр, бірақ өзгеруі мүмкін дейді, себебі ұзақ ұстаған сайын процент, годовой процент көбейді. Енді қараңыздар, бұл жерде менің басты стратегиям өзімнің салған ақшамды шығарып алу. Мысалы $400 салсам, $400-ымды қайтадан шығарып алу керекпін. Потом уже шығарып алғаннан кейін, ну былай айтқанда пассивный доходтан түскен сумманы ары қарай уже реинвест жасайтын боламын. Сол себепті егер сіздер де осы неге кіретін болсаңыздар, бірінші өздеріңіздің салған сумаларыңызды шығарып алыңыздар. Ну, в принципе, достар, осылай қазір асыға көп созбай қоям. Бұл жерге қалай фарм жасайтын боламыз. Сіздерге қазір барлығын пошагово айтатын боламын. Ең бірінші не істеу керек? Ең бірінші сіздер осы Nominex крипто биржасына регистрация жасау керексіздер. Ссылкасын бәрін астына қоямын, сол себепті ол жағын ойындамаңыздар. Nominex крипто биржасына регистрация жасаймыз. Регистрация особо қиындығы жоқ, там почта, логин, пароль деген секілді. Одан кейін Binance биржасына регистрация жасаймыз. Егер сіздер Binance биржасы болмаса, тоже ссылкасын астына қоямын, Binance биржасына кіріп регистрация жасайсыздар. Тоже особо қиындығы жоқ, там почта, логин, пароль. Одан кейін бізде MetaMask кошелек болу керек. Бұл MetaMask кошелекті браузерге қалай қосамын десеңіздер, өте қарапайым. Мен өзімнің Telegram каналымда, міне осы Telegram каналында MetaMask-ты браузерге қалай қосу керектігін пост жазған болатын. Міне MetaMask кошелегін Google Chrome-ға қалай қосамыз. Мынаяқта инструкция бар, пошаговый инструкция. Осы инструкцияға басып барлығын скримен көрсетіп шыққан, особо қиындығы жоқ там. Ну, уақыт бойынша примерно бір 30 секунд уақыт алады, сол себепті оны пошаговый инструкцияны басып толыққанды өтіп шықсаңыздар болады. Енді қараңыздар, сіздер Google Chrome-ға MetaMask установить еттіңіздер, MetaMask установить етіп болғаннан кейін сіздерге Binance Smart Chain сеть MetaMask-қа қосу керек. Оны қалай қосам десеңіздер, тоже достар, мен барлығын пошагово өзімнің Telegram каналымда мен жазып шықтым, арнайы пост бар. MetaMask кошелекке Binance Smart Chain сеть қалай қосамыз, мен тоже пошаговый инструкция, осыны басып толыққанды оқып шықсаңыздар болады. Особо еш қиындығы жоқ. Осы іс қимыл жасап болсаңыз, сіздер уже 50% жұмысты бітірдіңіздер. Nominex крипто биржасына регистрация жасадыңыздар. Binance крипто биржасына регистрация жасадық. Google Chrome-ға MetaMask расширениясын қостық, және MetaMask-қа регистрация жасадық, және MetaMask кошелегіне Binance Smart Chain сетін қостық. Міне, осы іс қимыл жасап болғаннан кейін сіздер не істеу керексіздер? Сіздер өздеріңіздің MetaMask кошелектеріңізге, мына MetaMask кошелек бізде ашылады. Мен қазір өзім паролім жаза салайын. Мен айтқан іс қимылдарды жасап болғаннан кейін MetaMask-қа біз пополнение жасау керекпіз. Бұған қалай пополнение жасаймыз? Ол үшін біз Binance биржасын қолданамыз. Міне, Binance биржасына кіреміз. Binance биржасына кіргеннен кейін бізге ең бірінші BNB сатып алу керек, және USDT сатып алу керек. Қалай сатып аламыз десеңіздер, просто сіздер купить криптовалюту, кредитті дебетовый карта, осы арқылы карталарыңызды жазып, карта арқылы сатып алсаңыздар болады. Әрине достар, бұл жерде сумманы өздеріңіз білесіздер, бір минимальный сумма жоқ, бірақ лучше $100 көбірек болса жақсы болады. Себебі фармингке егер $100 аз болса, особо табыс көп таппайсыздар. BNB қанша аламыз достар? BNB бізге комиссия керек, то есть MetaMask-та біз BNB-де комиссия арқылы төлейміз. Сол себепті бізге BNB керек. BNB примерно 0.1 BNB керек. Енді қараңыздар достар, сіздер BNB сатып алдыңыздар. BNB сатып алғаннан кейін оны сіздер MetaMask кошелегіне аудару керексіздер. BNB-ге кіресіздер, мынақта вывод деген бар. Выводқа басасыздар. Выводқа басқаннан кейін сіздер мынақта сұрайды адрес получателя. Оны біз қайда аламыз? Адресті кімнен аламыз? Сіздер MetaMask-қа кіресіздер. Міне MetaMask-қа бастым. MetaMask-қа басқаннан кейін сіздерде Binance Smart Chain қосылу тұр керек, то есть сетті бақылаңыздар, сіздерде Binance Smart Chain сеті болу керек.
Осыны басқадан кейін сіздерде осы жерде адрес тұрады. Адресті скопировать етесіздер. Просто үстінен бір рет бассаңыздар, уже адрес копируем болады. Осы адресті скопировать етеміз. Потом барып мына жерге қоясыздар. Мына жерге қоясыздар, ставить етіп. И все. Одан кейін төмен қарай түсеміз. Мына жерде сет деп тұрады. Сет біз BEP 20 таңдаймыз, достар. Қателеспеңіздер, BEP 2 емес, BEP 20. Осы BEP 20-ны таңдайсыздар. Себебі біз Binance Smart Chain сетіне аударайын деп жатырмыз. Мына жерде сіздерді опрос сұрайды. Кішкене опрос өтесіздер. Для того, чтобы заявка на вывод была одобрена, ответьте на эти три вопроса перед тем, как выбрать BSK дейді. Осы жерде сіздер мини-опросқа жауап бересіздер. Давайте сіздерге бір қайта жауап берейін. Вы подтверждаете, что платформа или приложение, с помощью которого вы осуществляете вывод, поддерживает сеть BSK? Да, они сообщили мне напрямую, что их сервис поддерживает, да. Осыны басамыз. Потом, если вы вводите свои активы через сеть BSK, BEPJIRMA, на адрес, а платформа или приложение поддерживает только сеть ETH, RC20, потеряете ли вы свои активы? Если платформа или приложение не поддерживает BSK, ваши активы, скорее всего, будут потеряны, да. Екіншісін басамыз. Соңғы сұрақ, вы знакомы с сетью Binance Smart Chain, дейді. Так, сомневаюсь, но хотелось бы узнать больше. Binance Smart Chain поддерживает ввод и вывод средств согласно стандарту токена BEP20. Принчатся басамыз. Все, опрос итог. Вы сдали тест, да? Поздравляю с прохождением теста, да? Все, нам басамыз. BEP20 танадык, потом барып, сіздер сумма жазасызар. Яқта минимальная сумма 0.1 BNB, сол себепті 0.1 BNB сіздер толтыру керексіздер. 0.1 BNB толтырыңыздар, потом бар все там, яқта отправить басқадан кейін сіздердің Metamask кошелектеріңізге BNB түседі, міне, маған BNB түскен болатын. Мына жерде сіздер BNB шығады. Все, бірінші жұмысты бітірдіңіздер. Енді біз қазір USDT-ні сол Metamask-қа аудару керекпіз. USDT бізге не үшін керек? Біз USDT арқылы фармингке жіберетін боламыз. То есть біз USDT-ні Nominex-ке обмен жасаймыз, потом барып USDT-ті и Nominex арқылы фармингке жіберетін боламыз. Сол себепті сіздерде USDT-ті как минимум, минимальный 100 доллардан көбірек болса болады. Ал енді достар, біз қазір USDT-ні Metamask кошелегіне аударамыз. USDT-ті сіз толтырдыңыздар. Мысалы, 100 долларға, 200 доллар, 500 доллар, 1000 долларға толтырдыңыздар USDT-ні. Потом бар вывод-ты басасыздар. Вывод-ты басқаннан кейін тоже яқты адрес получатель деп тұр. Оның тоже сіздер Metamask кошелегіне кіресіздер. Осы жерден тоже осыны скопировать етесіздер. То есть бір адресті сіздер осы жерге жібере бересіздер. То есть бір адрес бойынша сіздер BNB жібердіңіздер. Осы адрес бойынша сіздер қазір тезер аласыздар. Тоже осы адресті скопировать етесіздер. Потом бар арқаша на жерге қоясыздар, сайт етіп BEP20 таңдайсыздар, потом барып керекті сумманы жазасыздар. Яқта минимальный сумма 10 доллар екен. Ну, мысал делік, 500 доллар жазыңыздар. 500 долларды яқта отправить бастыңыздар. Все, күтесіздер. Сіздерге Metamask-қа доллар түседі. Енді қараңыздар, сіздер бір жұмысты бітірдіңіздер. Сіздер Binance крипто биржасы арқылы Metamask кошелекке BNB токен аудардыңыздар және USDT токен аудардыңыздар. Енді сіздер Nominex крипто биржасына кіресіздер. Кіре салысымен әрине регистрация жасадыңыздар, там безопасность орнаттыңыздар. DeFi Nominex-ке үстінен қоясыздар мышканы. My Nominex деген бар, осыны басасыздар. Одан кейін сіздерде осы страница ашылады. Әрине, мына жерде сіздерде My статистика, Pool ликвидность, персональный фарминг деген бар, командный фарминг. Сіздер ең бірінші мына жерде My статистиканы кіресіздер. Осы My статистиканы басқаннан кейін мына жерде подключить кошелек деген бар. Подключить кошелекті басасыздар. Metamask-ты басасыздар. Міне, бізге Metamask кошелегі подключен болды. Енді сіздер не істеу керексіздер? Егер сіздер барлығын дұрыс жасаңыздар, мына жерде сіздерде өздеріңіздің USDT адрестеріңіз шығып тұрады. Және онымен қоса бұл жерде сіздерде подписка сұрауы мүмкін, типа подтвердить подписку деген секілді. Ну, ол жерде особо қиындығы жоқ, барлығы интуитивно түсінікті деген ойдамын. Потом сіздерде нақты обменет дегенді басасыздар. Мысалы, дерек менен сумма жетпейді, просто нақты 2 долларды басамын да. Для прикола нақты давайте 1 доллар деп көрейін. 1 доллар деп жаздым, обменетті бастым. Сіздерде Metamask-тан это подтверждение шығады, подтвердить етесіздер. И в принципе болды. Мына жерде сіздерде Nominex тұрады, то есть Nominex сияқты көбейді. Енді қараңыздар, біз 2 монетаны қазір ликвидностьке жіберетін боламыз. Ликвидность дегеніміз типа обмен ретінде, мысалы обменниктерде сіздерде бір адам доллар сатып алғысы келеді, бір адам доллар сатқысы келеді. Сол екеуінің арасында обменник тұрады. Сол обменникте ликвидность пайда болу керек. Енді қараңыздар, осы жерде біз ликвидностьке жіберетін боламыз. Өзіміздің USDT-мызды және бана обмен жасаған NMX-ті ликвидностьке жібереміз. Мына жақта сіздерде NMX шығып тұрады. Просто NMX-тің үстінен басасыздар. И все. Мына жақта автомат түрде сізге көрсетіліп тұрады. То есть нам толтыру қажет жоқ, просто үстінен бір рет нам үстінен бассаңыздар болды. И потом барып мына давайды басасыздар. Давайды басқаннан кейін сіздерден мына подтверждение шығады. Metamask-пен подтверждение жасайсыздар. Metamask-пен подтверждение жасап болғаннан кейін сіздер мына жерде персональный фарминг деген бар. То есть біз көрдіңіздер, пашаға келе жатырмыз. Бірінші My статистикаға кірдік, потом барып Pool ликвидностьке кірдік, потом барып қазір персональный фармингке. Енді біз қазір стейкингке жіберетін боламыз. Бағана сіздер ликвидностьке жасадыңыздар. Ликвидность жасаған кезде бізге NMX LP берді. NMX LP дегеніміз типа не секілді ғой,
мысалы сіздер фондовый рынокта акция сатып алсаңыздар, акция сізін сол компанияның как акционер ретінде көрсетеді, акционер ретінде сол компания сіздер акционері болған секілді. Мына жерде тоже сондай, сіздер ликвидностьке жібердіңіздер и LP как будто сіздер осы ликвидностьтің акционер ретінде тұрасыздар, то есть осы LP арқылы сіздер доказать ете аласыздар. Міне мен LP-м бар, мен осы жерге не жібердім, типа ликвидность жібердім. То есть сол себепті LP сондай мағынада білдіреді. Мына жерде сіздер засекатты үстінен басасыздар, потом барып мына жақта NMX LP-ны үстінен басасыздар, мына үстінен домақты үстінен бассаңыздар, мына жақта өзі автоматтар шығады. Мына жерде сіздерде подтвердит басасыздар, подтвердит басқан кезде там MetaMask арқылы подтверждение жасайсыздар, потом барып застекет басасыздар. Застекет басып болғаннан кейін все достар, осымен сіздердің жұмыстарыңыз бітті. Сіздер фармингке жібердіңіздер и прямой эфирде осы жерде NMX көбейіп отырады. Міне қазір көбейіп отыр сіздердің алдарыңызда. И осыларды шығарып алу үшін мысалы қазір бізде бір NMX-тің бағасы 4.50 доллар болып тұр. Міне, бір NMX-тің бағасы 4.50 доллар. Менде қазір 0.2 NMX жиналды. Бұның бағасы 1 доллар. Мен кеше ғана салдым, уже бүгін примерно 1.5, ну 1.1 доллар түсті уже. Мен кеше примерно сағат кешкі 11-де ма соны салған болатын. Әлі бір күнде болған жоқ. Сол себепті примерно мен есептеуім бойынша күніне 2 доллар түсіп отырмаған. Енді қараңыздар, бұны шығарып алу үшін сіздер просто забрать NMX-ті басасыздар и все, особо қиындығы жоқ. Потом барып сатсаңыздар болады. Потом барып бүкіл ақшаңызды шығарып алғыңыз келсе, мына жақта ASCII-кет деген бар. ASCII-кетті басып, LP токенді мына жақта 100% басып, ASCII-кетті басасыздар. Мен өзім қазір шығармаймын және шығармаймын да, сол сетті бұл жағын қазір толыққанды айта алмаймын. Бұлай болашақта өзім шығарып жатсам, сіздерге тағы видео түсіретін боламын. Сіздерге бір ақыл кеңесім, бұл жерге сіздер не жалко ақшамен кіріңіздер. Мысалы делік, сіздерге 100 доллар не жалко, да? Там 100 доллар күйгеннің өзінде сіздерге особо қатты қиын болмайды. Сол себепті не жалко ақшамен кіріңіздер, болды қайтадан шығармай қойыңыздар. Жатсын, түсе берсін, доход алып келе берсін. Сіздерге осындай стратегияны ұсынамын. В принципе, достар, на Minex крипто биржасында сіздер фарминг жасауды үйрендіңіздер. Мен алдыңғы уақытта PancakeSwap-қа тағы жасайтын боламын. PancakeSwap-та примерно тоже осылай, бұл ликвидностьке жібересіздер және ол жақта там 100-200% алып отырасыздар. Мына жақта процент қарап отырсаңыздар, қазіргі процент 1874% болып тұр годовой. Скорее всего, бұл жерде сіздер ұзақ ұстаған сайын доход көбірек болады. Сол себепті сіздер, ну, ұзақ ұстаңыздар, то есть шығара бермеңіздер, ат жөнсіз. Лучше ұзақ ұстап, потом барып біраз жинап болғаннан кейін сразу шығарсаңыздар болады. Сонымен достар, егер бұл видео сіздерге ұнаса, лайк, подписка, колокольчикті басып отырыңыздар және видеоның астына түсіп өздеріңіздің ойларыңызды жазып отырыңыздар комментарийге. Себебі бұл мен үшін өте маңызды. Кейбір видеоларда комментарий мүлдем болмайды, сол себепті өзімнің настроением түсіп қалады комментарий ешкім жазбаса. Сол себепті комментарий жазып отырыңыздар, хоть любой комментарий болсын, топчик болсын, класс, молодец деп жазсаңыздар, тіпті қуанып қалатын едім. Және менен телеграм каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Телеграм каналында тоже құпия ақпараттар көп шығады, ютубқа шықпайтын ақпарат көбісі телеграм каналында шығады. Примерно осындай. Сіздермен болған мен Зейқұлымбет, келесі жүздескенше сау сәлеметте болайық.